Мерейтойлық кітаптар дәл осындай атаумен облыстық Сәбит Мұқанов атындағы әмбебап ғылыми кітапханада көрме ұйымдастырылды. Жоба қаңтар айында басталған. Сирек кездесетін басылымдарды қамтитын көрмеге 112 кітап қойылды. Ол қазақ, орыс, шетел және балалар әдебиеті бөлімдерінен тұрады. Бүгін кітапхана қызметкерлері Лев Толстойдың шығармалары туралы баяндады. Автордың Анна Каренина романына биыл 145, ал жазушының трилогиясындағы балалық шақ шығармасына 170 жыл толып отыр. Оқырман назарына кітапхана қорында сақталған 1914 жылы басылып шығарылған туындыларды ұсынылды. На сайте создана выставка. Сайтта виртуалды көрме айдарын ұйымдастырдық. Біздің оқырмандарымыз мұнда кіріп, біз ұсынған туындыларды көріп, оның электронды нұсқасын оқи алады. Біз жыл бойы өз оқырмандарымызды осы кітаптармен таныстырамыз.